Мамыр айы басталғалы Шымкенттегі тұрғын үйлерге жыландар кіріп жатыр. Түсі суық жәндіктен зәресі ұшқан тұрғындар амалсыз құтқару қызметіне жүгініп көмек сұрауға мәжбүр болған. Былтырғы жылы бір жылан ұстадым. Мен осы жерім істедім, мына жерімді қатарым. Нұралы Әбеновтың Шымкенттегі құтқару қызметінде жүргеніне 11 жылдан асқан. Адамдарды әртүрлі жағдайдағы қиындықтардан құтқара жүріп, өзінің өміріне қауіп төнген сәттер де жиі кездесіпті. Әсіресе тұрғындарды үйлеріне кіріп кеткен жыландардан құтқару барысында улы жәндіктің өзін 2 мәрте шағып алғанын айтады. Көктем айларындағы жыландардың көбейгенін жұптасу кезеңімен байланыстырады. Апрель, май айларында жыландардың жаңа бір-біріне жаңа қосылуы жақындасу дейміз ғой. Сондай айлар өтіп өтеді жылда. Олар өте қазір ашулы, ызалы бір-бірін қорғап айбат шегуге өте дайын. Үйіне жылан кіріп кеткен жағдайда ағарған құйып, ұн сүйіп жататын тұрғындардың әрекеті дұрыс емес дейді мамандар. Қандай да бір артық қозғалысты өзіне келген қауіп деп қабылдайтын жәндікті еш үркітпестен дереу құтқару қызметін шақырған дұрыс дейді. Құтқарушылар келгенше қай жаққа кетті, жылжыды ма орнынан, ауысты ма ауыспады ма, соны бақылап біз келгенде көрсетсеңіздер, біз жыланды өздеріміздің құралдарымызды ұстап алып кетеміз, сіздерге көмек көрсетеміз. Шымкентте былтырғы жылы тұрғындардан жыланға қатысты 85 шақырту келіп түскен. Оның бірінде жылан темір жол вокзалының жолаушылар отыратын бөлмесіне кірген. Биылғы көктемнің өзінде мұндай жағдайдың саны 10-ға жетіпті. Ұсталған жыландарды құтқару қызметі қалалық хайуанаттар бағына өткізеді екен. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-арна, оңтүстік Қазақстан облысы.